Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night. Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Боря. Бүгінгі видеода біз және де мен, Гопник екеуміз бизнес сатып алсақ па деп тұрық. Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, в общем, Гопник және блогер Еш. В общем, бүгінгі серияда біз нені сатып алатын боламыз? И Ержан әлі ана қалада. Иә, Ержан әлі келмеді. Білмеймін, ол жақта қыдырып. В общем, достар, біз бүгінгі видеода бизнес сатып алатын боламыз. Е, Боря, саған мен бір бизнес тауып қойдым. Е, мен Сен телефон сататын жерді алып алсай. Е, мен соны өзім де сол пландап тұрмын. Мен нені алатын боламын? Бургер нені. Кеше 10 000 төлейміз деді айына. Ау, ана алған болса бір 5000 Нормально. теңге. Достар. Бес айына 5000 теңге керек екен. А. Е, мен ана жерлерді қарап біліп бар ма екен, тексеріп көру керек. Ебой, достар, мен бір зат тауып алдым. Қайдасың, сен, Гопник? Ебой, достар! Гопник, не болды? Е, Боря! Не болды? Ой, бері кел! Қаяқтасың? Мына үйдің жанында мен, аптеканың алдында. Больница. Ебой. Бара жатырмын, бара жатырмын. Қаяқтасың? Келдім, міне. Е, әне, Боря, Боря! Не? Жүгір тез! Бері кел, мына жаққа кір. Не болды? Мына жақта, в общем, шалкерлер бар екен. Достар, ебой. Шалкерлер бар. Ема. Сумка ма? Жоқ. Шалкер. Шалкер енді сол сумка деп атай берсек болады енді. Е, мен Кірші бол. Ебать. Не ол? Ана шалкерді қара. Ебать! Достар, байыдық и всё. Достар, біз баймыз, напитоктерді алып алайықшы. Ебать. Ебой, кәдімгі. Мен қазір соқ ішемін. Все болды ғой. Смело төлей береміз любой затты. О, Бізде қазір 320 000 бар менде. Менде де. Е, в общем, достар, мен А, қазір телефонды сразу сатып аламын, бәрін беремін да. 320 000 бермеймін мен. Бір 100 000 теңге беретін шығармын. Енді мен 10 000 теңге беремін, ішінде барлығы. Кәдімгідей. А! Да, адам тауып алайын мен. Мына сұрастырып көрейін. Е, мен Так, сыртқа так, так, так. А! Так, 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 Боряның дауысы естіліп жатыр. Е, сәлеметсіз бе, сіз мына бургердің адамын білмейсіз ба, қаяқта? Е, сәлеметсіз бе? Мен ғой. А, сіз ба? Не болды? Ой, не болды деген. Мен соны алайын деп едім. А, 10 000 теңге депсіз айына. Йо, йо, ақша саны ағаштың астына лақтырасың. Жарайды, жарайды. В общем, достар, мен шықтым, әрине шықтым. Ёпта. В общем, мына жерге ақшаны қоя салайық. 10 000 теңге, 100 000 теңге шығар еді. Қазір Аға, в общем, мен ақшаны лақтырдым әне. Енді мына бургер менікі ғой да, бір айға. Бір айға болады. Каждый айын ақшаны төлеп тұрамын. Оп, ана жерде күні Гопниктің дауысы естіліп отыр. Та номерға. Ержан енді өзіне любой телефонды ала алады ғой. Достар, мен мына жерде шатасып жатырмын уже. Şimdi, достар, мен қазір ішін көріп алайын, келетін боламын. В общем, сәлеметсіз бе? Мен осы жердің Достар, иесімін. мен Не жерде- керек сізге? Сәлеметсіз бе? Мен осы жер жаңадан ашылыпты, енді көріп жүргенмін. А, жарайды, жарайды. Бір зат керек болса, Мен оны шақырып заказ бере кете салыңыз. берейін енді ақшаны. Енді түн по-любому 24 сағат и аптасына істейміз бір демалмай, ешкімге бармай өзі. Білмеймін, кине работник жалдап аламын или осы жақта Ержан жұмыс істейтін бар. Давай Ержанды осы жаққа аламын мен. Енді маған кайф, енді любой тамақты ала беремін. Ебой, достар, қараңыздаршы, тамақтар. Астында шалкер бар екен. Достар, любой тамақ. Ей, ей, М? сен кімсің? А, сәлеметсіз бе? О, мен сізді көргеніме өте қуаныштымын. Және мен осы жақта жұмыс істейтін работникпін. Иә. А, жарайды, осы жақта жұмыс істер. Саған айына қанша беру керек? Айына маған 5000 теңге берсеңіз жетеді. Аха, жарайды, онда мен саған қазір 5000 теңге бір айдан кейін беретін боламын. Енді түсінесің деп ойлаймын. Ой, в общем, достар, жаңа ақша жоқ болып кетті Е. қалай? Жарайды, енді бастығы маған, мен жаңа талып қалдым Так. ба, білмеймін, сол кезде бастығы алып кеткен шығар енді. Е, мен соны нақты тамақтың бәрін ала берсем бола ма? Иә, иә, ала беріңіз. Так. Мына жерге рабочий жалдау керек еді. Е, бұл шаурма, шаурма мынандай өмірімде баяғыда жеп көрдім. Баяғыда жеп көрдім бар ғой. Рабочий В общем, келесі достар- жерде жалдаймын. Ержан болатын шығар осы. Ержан, Ержан, иә. Мен Ержан жалдамайтын болдым енді. Енді ана Боряны көріп қайтайыншы. Е, Боряға кішкене шаурма берейік, шаурма жеп көрсін. Иә, енді түн болды, ұйықтау керек маған. В общем, достар, мен үйге жеткенде видеоны бастайтын боламын. Достар, в общем, мен В общем, достар, мен не дейтінімді білмеймін, жүгіре алмай жатырмын. Жаңа бір шаурма жеп алып едім, ё-моё. Енді вот, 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 енді нормально жүгіріп жатырмын енді. Есіға да біз көп уақыт тұратын боламыз, даже навсегда тұратын шығармыз. Енді мен енді барып қайтайын. Үйге бару керек, ұйықтаймын мен. Е, айтпақшы, Анау не? бірінші давайте ма, достар, мен гопникті қорқытайын мына жерде тұрып. Так, давай, мен мынаны ішіп алайын. Сил дейтін. Ой, ой. Ай, күшім тасып бара жатыр ғой, ема. В общем, достар, үйге жеткенде түсіретін боламын. Міне, мен үйге келе жатырмын, уф, шаршап кеттім бар. Күшім тасып жатыр, ё. Қан бір адамды ұрсам, талдырып тастайтын сияқтымын. Есікті ашып, ё-моё. Өс! Мынау кім? Ай, ай. Йо. Е, Боря, анау сен ба, не? Боря, тұр, тұр, Боря. Мал екенсің ғой, ё, енді сен қорқытпасың, мал. Нан жемейші. Е, Боря, сен неге мені қорқытасың? Басың істей ме? Ей, шақ, ұрмашы, құршы. Е, Боря, енді кешірім, кешірім, кешірім сұраймын. Боря, саған өмірде жеп көрмеген зат әкелдім мен. Не ол? Біздің бургер еді арнайы Кет, жасалған. құршы бар мен. Е, Бұнда жоқ, жей алмаймын мен. жеп көр. Құры бар, жей алмаймын. Дәмді. Е, жеп көрші. Ойбай, басым ай. Е, брат, Ой. До конца тұрады. Боря, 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 біздің бургерден жасалған шаурма. Құршы бар, жемеймін мен оны, жемеймін. Құры бар, құры бар. Жейсің. Же. Айбай, мен қан тойып тұр, құры бар. Ей, же, өлтірем әйтпесе бар Құры ғой. бар. В общем, давай, сен жейсің ғой. Жемеймін. Е, будь жаным. Ой. Фуф, енді жемеймін оны. О, достар, дәмді ғой. В общем, достар, давайте осы видео ұнаса, лайк басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер. Ебо. Иә, иә. Мына кім сындырып кеткен? Сауап. Достар. Сауап. Кім сындырып? Сауап саған. Бірақ тема көрінеді. Сауап саған. В общем, достар, осы видеоның соңына жақындап қалдық. Енді сіздермен бірге Ай, болған иә, мен, достар. блогер Ерсик және де Боря. Ал, давайте. Сіздермен бірге болған мен, блогер Арслан деп жатырмын. В общем, Боря және де менің қасымда Ерсик. Және достар- Егер де келесі серияны қаласаңыздар, 10 лайк емес, 15 лайк жинаңыздар. Айтпақшы, достар, осындай кезде мал қуатын. В общем, достар, видео ұнаса, лайк басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер. Сіздермен бірге болған мен, в общем, Ерсик, Пока-пока. блогер Ерсик және Боря. Давайте. Давайте, пока-пока. Чао.